машина. Что-то жұмыс болмай тұр ғой, Иә. ертең қар жауы ма? Қарашы. Ертең қар жауады деп тұр ғой. Қашан келеді машина? Отырамыз ғой. Что там не сесть? Атыңыз кім? Айман. Айтып бересіз, сіз қай елден келдіңіз, қай? Өзбекстан Нүкіс қаласынан келгем. 2017-те. Ұлтыңыз? Қарақалпақ. Мақсатым бірінші болып бұяққа келген себебім шешемді іздеп келген Қазақстанға. Туған шешемді. Шешем 15 жыл болған, көрмеген 5 жасында тастап кеткен. Туған шешем. Әкемді көрмеген. Соны мамам қазіргі семьясыменен сүйіспадым, содан кейін бөлек шығып кетуге тура болды. Бөлек шығып кеттім и автомойкаға жұмысқа кірдім. Автомойкаға жұмысқа кіріп, бір кісілері көмегіменен жұмысқа кіріп, содан бастап автомойкада жұмыс жасап кетем. Жасың қаншада? Жасым 24-те. Тұр көмектесі. Неге? Қанша қалды? 4-5. Ал? 4-5. Трапкіге келді ма не? Иә, қарыз қалды. Еш алды ма трапты? Алды. Еш трапка аламын деп Ескі отырмын. тряпканы беріп жібердім ол. Жаңа тряпка аласың ғой? Естіп бара жүрді. Ол кезде нормально сыртылек та тұрды. Кожа трапка бана? Кожа емес, дамышты. Насақ көрсей. Яғни мен ескі ақ тряпкам бар ғой? Тура сондай ғой. Күшті екен, е? Бірақ тәу болып кетеді да. Кузов қода күшті кетеді екен. Лауой кузов. Кел, ана қара. Нам. Аман, кел. Кел. На, вилкамен тамақ беремін да қара. Аман, сен бер. Жарайды, болды, Аман. Картошкасынан бер. Аман, сен пісірдің тамақты? Ой, молодец. Аман күшті тамақ пісірді ғой. Міне, соға тіпті ішер тамағыма. Міне. О, ане, енді аже. Ане, же тамағыңды. Күтіріп жеп. Етесің бе, Аман? Үлкенде олсаса, күтті ағай құсаған шық. Деп саласың оған. Қазан айында келген бұл, неге қарсы сөйтіп келіп, маған тәте, сіз бала бағат екенсіз ғой, маған балама қарап беріңші деп, осы кішкене кезінде Аманда келген, 1,5 жасында. Мен үйде баламды школда оқиды, сол себепті үйде отқан соң бала қарағанмын. Сөйтіп қарасам, өзімнің ауылдасым, сол Нүкістен көшіп келген, Қарақалпақстан Республикасынан келген, шығып, мамасымен ренжі болған, бұл да өз несінде маған қызымдай болған соң, бұл қызға мен негіз көмек бердім. Бұл қыз сөйтіп менің жанымда болып, жұмыс таба алмай қалған кездері менің жанымда болып жүрді. Мен болған төсек беріп, баласының қасына жатқызып, әйтеуір үйдегі тамағыменен барымызды жеп бірге отырдық осы жерде.
Ақырында бұл жұмыстаған соң неге мойкеге жатаққа жұмысқа кетті. Аптасына бір мәрте баласын көруге келеді бұл жерге. Енді бұның ең несі главное, бұған құжат керек. Бала себебі ауырғанда иіні жоқ, еш жерге апара алмаймыз. Шындығы, мен алдында баласын неған кезде апарып көрсет бір неге деген кезде тәте мен еш жерге апара алмаймын, құжатым жоқ, менің даже өзімде де жоқ бұл құжат деген. Кеше жақында өзі де ауырып, полиция, тәте мені полиция сұрап жатыр, мені қайта қоймай жатыр деп маған телефоннан хабарласқан бұл. Сөйтіп полицияға айтсын, жағдайым түсір, мен сондай болып жатырмын, менің документім жоқ деп айтсаң түсінеді ғой десе, тәте түсінбей жатыр, мен неде емделіп жатырмын деп ауырып кезде звондаған. Мен баладан шыға алмадым, себебі бала кішкентай, мен баланы алып жүруге ол кезде суық болған, январь айында. Больницада жатып, бала қыз қатты қиналды. Паспорт есть, просто без прописка жүріп қалдым. Өзбекстаннан пропискадан шығып кеткенмін мен. Өзбекстаннан пропискадан шыққан себебі оге шешем болған. Мен 5 жасынан бастап асырап алған. Мамам 5 жасында кетіп қалған. Ал мен қалып қойғам оге шешем. Мен оге шешем дегенім оге әжем. Мен мамамның оге шешесі. Ал ол кісінің қолында біраз қиыншылықтар көрдім. Содан кейін ояқтан безгеннен кейін Қазақстанға кетіп қалдым. И мамам тапқансын. Мынау да терезеге ғой. Маған қанша қалды? 2000 осында. Мынау 2000, мынау 600 теңге. Ержіктан жақсы ғой, ержікта 2000-ға кеп тұр. 2000-ға кеп тұр ғой, 1800. Анау ше? 600 теңге. Байна ертең бір-екі машина жуасам жоқ болып кетеді мынау. Серьезно, бір-екі рет пайдаланасың болды. Мынау бір үш машинадан кейін жоқ болып кетеді. Все. Анау нормальный екен атырапқа. Ержіктан көр. Керек па? Иә? Ал ер. 2017-тен бері істеп келем. 2017-нің қыс айынан бастап. Осы жерде жұмыс істеп жүрсіз? Жоқ, бұдан басқа мойканы неше рет ауыстырғам. Осы автомойкада және Ташкентский бойында 2 автомойкада істедім. Зета магазин қасында Ташкентский бойында жерде істедім. Балам аяқ қалады есімде. Босанғаннан кейін сол жерде істедім. Бірақ кейін одан шықтым, басқа мойкада істедім. Бір мойкада ары кетсе бір 3 ай, 4 ай істейтін. Ары кетсе, одан ауыстырады едім жұмысын. Ұзақты ма? Ұзақ неге жұмыс істедіңіз? Неге 3-4 ай? Ұзақ ай істегенде өзіне жараса нелер болады, или администратор ауысады, или ақшамды бермейді, сонымен қысқасы ұрсып шығып кетеміз. Ондай көп істей алмайсың. Или чаршайсың, содан кейін шығып кетесің, демаласың, одан басқа адам алған болады, содан басқа мойкаға кетесің. Мен Қазақстанға бір 10 жыл болып қалды. 10 жыл болды келгеніме. Мен Қазақстанға тұрмысқа шықтым, сол күйеуімен танысып. Мен бірінші Қырғызстанда тұрмысқа шыққан болатынмын негізі. Қырғызстанда ол жақта бір балам бар. Одан кейін Қазақстанға осы жерге тұрмысқа шықтым. Осы жолдасыма танысып екеуміз Қордайда тұрдық. Қордайда границаға ары-бері өтіп, сөйтіп жүрдік. Қордайда тұрып атқанда. Одан кейін бір жылдан кейін Алматыға келдік, бір жағдайлармен. Сол квартиралап өстіп не қылдық, бір бала, 2 бала, сөйтіп қазір Құдайға шүкір 5 балам бар. Бұл жақта да документтер жөндеу оңай емес екен. Бұл жаққа келесің, бір справканы алып кел дейді Қырғызстанға барып келсең, мына жетпейді дейді, тағы бар алып келесің. Ана бірінші алып келгенің ананы жинап келгенше пока өтіп кетеді, срок өтіп кетеді. Сөйтіп жүріп документтерімізді дұрыстай алмай қалдық.
Миграционкамен өтіп кетеді да, миграционка уақыт өтіп кетеді, сен 3 айға өткізіп кел, 1 жыл жүресің дейді да, тағы да. Сол временный 1 жылмен жүресің, сонан кейін барып сен не қыламыз дейді. 1 жылдық өткізу үшін мен сол күйеуім 5 документ жинап келу керек болып тұр. Миграционкадағы кісі. Білмеймін, түсіндіріп айтпайды ма, әлде мен түсінбеймін ба, жүр. Кірсең окошканы ашады да, қайт жауып алады. Документ берсең ашады. Қайт беретін кезде қайтадан жауып алады. Мен түсіндіріп сұрайын деймін да, сол кісіден қалай болады, қалай жасатамын деп мен тоже 5 баланы тастап қойып жүгіріп барам, бір сағат, 1,5 сағатқа жүгіріп барам. Қайттан келем, сол уақытты бір түсіндіріп айтса болады ғой, мынандай істе, былай істесем былай болады деп былай түсіндіріп жағдайды айтса болады ғой, жоқ ондай деген жоқ, әйтеуір бар алып кел, білмеймін, жоқ деп сондай бір кісі да. Жоқ, андай бір мигрант деген сияқты қыла ма, мен түсінбеймін ол кісіні. Мен Рамазан. Төмен жағынан тербет құлатасың қазір. Документім болмаған мен. Вообще документім метркамда ештеген болмаған. Мамам да кетіп қалған. Мамам алып кеткен документтерімді. Қазақстанға анаңызды іздеу үшін келдіңіз, Иә, қуанышпен қарсы алды, бірақ бұрынғы нелер бәрі суып кеткен еді. Мен бірақ олай болады деп ойламадым, бірақ бір жағынан ойлап қойдым, неге сол уақытқа дейін мені алып кетпеді деп. Ойым тек сол болған. Бірақ көзбен көрген екен, адамлардың айтқанына сенбейтем, 2 қызы бар, енді сен керек емессің оған деп. Керек болғанда алып кетеді. Өзім көзіммен көрген екен білдім. Енді адамның гәпіне емес, өзім көзбен көрген затқа сенем. Бірақ мамамен жасағым келеді, елеге дейін. Бір үйде бір семья болып жасағым келеді мамаммен. Жалғыздан қиналып кеттім. Қазір Аллаға шүкір, балаларым болғаннан кейін кішкене өмірімде өзгеріс болды бұрынғыдан. Балаңыз осы жерде туылды ма? Иә, Қаскелеңде босандым. Әкесі кім? Әкесі жоқ, әкесімен 1 жыл 2 айдай ма сөйлестім. Одан кейін бала көтерген екен, абут қыдырып тыста деді. Мен абут қыдырмаймын дедім. Сон көп айтады ғой, ой Алла, неменеге туа бересің деп сөйтіп не қылады біреуінде бір адамдар сөйтіп айтады. Соны айтамын, енді Алланың берген балалары ғой, не қылмаймын деп оғанда бір өкінбеймін. Бір жоққа бір кішкене қысылғанға бола, ой мыналарды неге тудым мен, неге сөйттім деп не қылмаймын, өкінбеймін. Болар әйтеуір. Ең басты жүректеріне иман берсе, әйтеуір иманды балалар болып өссе, біреу болмаса біреуінен біреу шығады ғой. Иә, соны не қылам. Аман болсын, әйтеуір балаларым өйтіп не қылған емеспін, қысылсам да, қанша қиналсам да, бір осы балалардың айынан қысылып атырмау, қиналып атырмау деп өйтіп өкініп не қылмағам. Әйтеуір бірде жоқ, бірде бар, әйтеуір табылады ғой тамақ, әйтеуір бір тамағы, бір күндік тамақ табылады ғой. Тауып бересің, қарындарын тойғызасың, әйтеуір. Ең басты соған бір жеткілікті түрде тәрбие бере алсам деп сөйтіп не қылам, ертең біз сияқты қиналмаса екен, бір жеткілікті түрде тәрбиесін алып баратын не болса деп көрсеткім келмейді. Бүйтіп квартирадан квартираға көшіп жүргенде хозяйка келіп қапты, үйтпеңдер, оның өз атын ұстамаңдар, бұл атын ұстамаңдар. Квартирадан сол ғой енді. Біреудің затын ұстамаңдар, ол хозяйка ұрсады деген сияқты сондай дүниелерді көрсеткім келмейді. Қазіргі мен тура қазіргі проблемамды айтайын да, мысалы, мен тіс жасата алмай жүрмін ғой. Егер Қазақстаннан паспортымен кірсем, маған кішкене арзандау болады, жағдай не болады, жеңілдіктер болады да. Мысалы, сондай болады. Мен Қырғызстандық болған соң, ой, Қырғызстандық ма деген сияқты былай қарайды. Солай.
Adamıyla basmış oldu. Durmadı mı? Kişi şaşaran o. Çok yere жүрді. Мәжиттеріне. Қашан ұйықтады дейді? Ой, бағана жаттық. Амантай. Ай, Амантай. Аманек. Тұр ағым, мама келді. Тұр. Мама келді, әне. Тұр. Басын тұрып алма. Жерде сөйтіп. Ой, Мама келді ғой. ой жаным. Аға. Шаршап тұр, неше күннен бері. Не болды? Иә? Күнде жұмыстан балам қасында бола алмаймын. Аптасына келем, или 10 күннен, 15 күннен солай. Өзіңіз былай қиналасыз ба сол үшін сағынып? Иә, қиналам, және кетіп баратқан кезде балам да жылап қалады, жылап қалған кезде. Жұмысқа қолым іске де бармайды, балам жылағанын есіме түссе. Ne? Kim? Gitmeyeyim. Birге кетпейміз. Жарайды. Болды. Жерде? Иә. Алдайтынын біледі. Ұйықтамайды ғой, ұйықтамай отырады, ұйықтап болып қашып кететінін де біледі. Аман? Ой, тұрмыз. Жарайды. Мақұл. Үйге ма? Үйге ма? Отызында 7 ай болады деді врачтар. 30-да УЗИ-ға түсем, одан кейін 2 ай ар жағында қалып тұрыпты. Бірақ босанғаннан кейін баратын жерім жоқ. Жатып не қылатын, күн көретін. Мен тек Мойкада тұра алмайсыз баламен? жоқ, тұра алмаймын. Ол мен жанда жұмыста істеу керек. Күнділік тапсынды, мен балама күн көріп атқанмын ғой. Аналарым үйіне де бара алмаймын. 2 баламен ояқта алмайды, қабылдамайды. 1 баламен қабылдайды. Иә, тұратын жер болмай жатыр. Квартирада тұрайын десем, жұмыс істеп маған көмектесетін адам жоқ. Өзім жалғыз жұмыс істеп, жалғыз күн көріп жүргем, күнділікті. Мен олай болады деп ойламадым. Мен осы Қазақстан азаматына тұрмысқа шыққам, қиналып кеткем, жалғыз мойкада баламмен істеп жүргем. Өзін Анькаға бермейтін, содан кейін тұрмысқа шығуыма бір кісі не болған еді, тұрмысқа шығуыма тура келді. Сол кісі алып кетті, үйге сұрап келіп тұрмысқа шықтым. Бірінші мақсатым семья құру болды. Екінші мақсатым және Қазақстан азаматына тисе, документ алып аласың деген адамдардың сөзі болды. Содан кейін мен тұрмысқа шыққам, бірақ ол да көп тұрмадым, 1 айдай тұрдым. Ол документсіз шықтыңыз ба? Иә, документсіз шықтым. Шыққанда арамызда или ештеңе болған жоқ. Документ или заказ, ондай заттар болған жоқ. Мен бұлай болады деп ойлаған жоқпын, аяқ асты болып қалды. Ол қайдағы? Ол Талдықорғанда тұрады. Күйеуім. Сіз екінші баланы күтіп отырғаныңызды біледі ме? Біледі, иә. Бала менікі емес деді ол. Қайнағаммен сөйлестім, ағасы да айтты, мен білмеймін, бала оныкі емес шығар, кімдікі екен деп. Ағасы да не қылып тұрды, керісінше маған жауып тұрды. Сен басқа егер оның баласы болмаса, доказать етіп көрсетеміз, ДНК-да өткіземіз деді. Талдықорғанға шақырды, бала туылмай тұрып ДНК-да өткізе алмаймыз деді. Егер бала оныкі болмаса, Қазақстаннан шеттетіп жіберемін деп сөздер айтып қорқытты ағасы. Мен қайтып хабарласпасын, звондамасын дегендей. Бірақ мен өзіме сенем, бала соныкі, өзім білем. 1 ай сонымен бірге тұрдым. Одан басқа адаммен кездескенім жоқпын, сөйлескенім жоқпын. Ол кісіге семья болам деп жейдім.
жасы үлкен кісі еді. Жасы үлкен? Қаншаға үлкенсің? Жасы 50 жаста.